Кырымды Ресей субъектісі ретінде көрсеткен оқулықтардың бірі мына кітап. 11-ші сыныпқа арналған қазіргі дүние географиясы. Кітаптың 18-ші бетінде Украинаның Кырым автономиялық республикасы мен Севастополь қаласы 2014 жылғы наурыздағы референдум қорытындысына сәйкес қайтадан Ресей Федерациясының құрамына оның субъектісі ретінде қосылды деп жазылған. Осыған байланысты Азаттық сайтында жарияланған материалдан кейін Украина Қазақстанға наразылық нотасын жолдап, Қырымның Украинаға қарайтынын айтып, мектеп баспасынан шыққан бірнеше оқулықты жинап алуды сұрады. Білім және ғылым министрлігі бұл мәселеге осыдан 2 күн бұрын жауап беріп, кеткен қателіктің түзетілетінін айтқан. Бүгін Азаттық тілшісі Алматы қаласында орта мектептерді аралап, қателіктің қалай түзетілетінін және Қырымды қай мемлекет аумағында деп оқытатыны жөнінде Алматы қаласындағы бірнеше орта мектеп басшысы мен мұғалімдерінен сұрастырып көрді. Алайда кейбір мектеп басшылары тілшіні мектеп ішіне кіргізуден бас тартып, онысын балалардың қауіпсіздігі үшін жасап отырмыз деп түсіндірді. Мектептің ішінде болмайды ол. Құпия да емес, балалардың қауіпсіздігі болмайды. Ал Арбита ықшам ауданында 40-шы мектептің директоры Алматы қалалық білім басқармасының келісімсіз пікір айтудан бас тартты. Дегенмен Алматы қаласы Алатау ауданындағы нөмірі 185-ші мектеп директорының орынбасары Данагүл Кержікееваның сөзінше, оқулықта кеткен қателікті түзеу жөнінде әзірге нұсқау болмаған. Қозғалған да жоқ, айтылған да жоқ бізге. Министрліктен әрсіздер хабар келген жоқ. Азаттық тілшісі барған Мұқағали Мақатаев атындағы 140-шы мектеп гимназиясының жоғары сыныптарына тарих пәнінен сабақ беретін Дәурен Сағынғалиев оқулықта кеткен қателіктен бейхабар. Алайда ол Қырымды Ресейдің субъектісі ретінде оқытқан дұрыс деп санайды. Ол бұл жерде қай халықтың үлес салмағы басым, соған сәйкесінше Қырымның аумағы қарау керек. 2014 жылдың наурыз айында сәйкесінше бұл жерде референдум өтті. Қазір дүйім жұрт хабардар шығар, бұл жерде өткен референдумның нәтижесі бойынша көпшілік халық Ресейдің құрамына қосылатындығын жариялады. Және тағы да тілге тиек ететін мәселе, сол жерде қай халықтың үлес салмағы басым. Дәл қазіргі статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, бастапқы кездері алғашқы санақтар барысында 18-ші ғасырдың өзінде бұл жерде Қырым татарлары көбірек болатын болса, ал дәл қазіргі таңда соңғы санақтар негізге алатын болсақ, бұл жердегі жергілікті халықтың үлес салмағы 65% Ресей халқының өкілдері, яғни орыстарды құрап отыр. А орыстар көп болғандықтан бұл Ресейдің құрамына өту керек деп дауыс берді дейсің ғой? Иә, себебі бұл жерде біз референдум дейтін не мәселе, яғни халықтың еркі білдіріледі бұл жерде. Ең бастысы халықтың еркі болған жерде мемлекеттің тұтастығы болады деген факторды біз бірге қарауымыз керек. А бірақ осы референдумды Ресейден басқа мемлекеттер мойындаған жоқ. Олай деп тілге тиек етуге болмайды, себебі бұл жерде Ресейден басқа дегенде Ресейдің еркін қазақ сияқты біздің қазақ елінің басшылығы да сонымен қатар көршілес қырғыз ағайындар да бұл саясатты қолдаған болатын. Дәурен Сағынғалиевтің сөзінше, Біріккен ұлттар ұйымы да Қырымды Ресей субъектісі ретінде мойындауы керек. Біз Қырым жайында Дәурен Сағынғалиевке тағы да бірнеше сауал қойып көрдік. Сондықтан да балаларға бір жақты пікір қалыптастыру мақсатында біз бұрын бұл меншік танылғандығын тіпті оқушылардың өздері де біледі. Қырым деген дүлей соғыстың болғандығын 1853-56 жылдар аралығында соның нәтижесінде қайтып Ресейге қайтарылған меншік жер ретінде, субъект ретінде танытып отырмыз. Ал енді халықаралық жағдайларда бұл оқиға қалай көрініс табады десеңіздер, әрине Біріккен ұлттар ұйымының тарапынан бұл мәселені қолдау таппауы алаңдатарлық жағдай. Азаттық тілшісі оқулықтағы қатені қалай түзетіні туралы ғылым және білім министрлігінен жауапты бүгін ғана алды. Баспасөз қызметінің жетекшісі Әлібек Шоқпаровтың пікірінше, оқулықтың қалай түзелетінін мектеп баспасы айтуы керек. Ал Қырымды Ресей субъектісі ретінде көрсеткен мектеп баспасының басшылары жиналысқа кеткен көрінеді. Асылхан Мамашұлы, Азаттық, Алматы.